Ақмола облысы қайтадан қызыл аймаққа енді. Індетке шалдыққандар қатары бір апта бұрынғы көрсеткішпен салыстырғанда көбейген. Көкше өңіріндегі тілшіміз Ермек Елберген байланысқа шығуға дәл қазір әзір. Ермек, жалпы эпидемиологиялық ахуал қандай және екпе салдыру қарқыны қалай жүруде? Қайырлы күн алла. Өңірде эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Облыс 30-шы қыркүйекте ғана қызыл аймақтан сары аймаққа өткен еді. Бір аптадан соң қайтадан қызыл аймақ қатарына қосылып отыр. Өйткені өңірде бір аптада 554 адам ауру жұқтырған. Бұл алдыңғы аптамен салыстырғанда 19 науқасқа көп. Қазір ауруханаларда 455 адам ем қабылдауда. Мектеп оқушылары арасында да індетке шалдыққандар жетерлік. Оқу басталғалы 534 баладан коронавирус анықталды. Қазір 48 мектептегі 65 сынып карантинде. Оқушылар қашықтан білім алуға көшті. Өңірде екпе салдыру науқаны жалғасуда. Осы уақытқа дейін 287 мың ақмолық вакцинаның бірінші бөлігін алған. Бұл екпе алу тиіс тұрғындардың 70%. Ал еліміз бойынша қызыл аймақтар қатарында Ақмола облысынан басқа Павлодар мен солтүстік Қазақстан облыстары және Нұр-Сұлтан мен Алматы қалалары бар. Әзірге осы. Алла.